Представляем вас следующую пару бойцов. Арген Ашимбаев из Кыргызстана и Шукур Сагынай Казахстан. Ашимбаев представляет бойцовский клуб Альфа Файт из города Ош, Киргизия. Возраст этого бойца 22 года, вес 57. Профессиональный рекорд данного бойца — одна победа. Данный боец является мастером спорта по боевому самбо. Активно начали бойцы первый раунд. Киргизский файтер на пролом. Наш боец Сагынай Шукур представляет бойцовский клуб Bushido Fighters из города Нур-Султан, Казахстан. Прозвище — универсальный солдат, возраст 24 года, рост 1,72 м. Профрекорд нашего файтера — 3 победы, 1 поражение. Наш боец является мастером спорта по джиу-джитсу. Ассаламу алейкум, Неки Сагынай Шукурды өздеріңіз көріп отырсыздар, жақсы бастады, жақсы қорғанды. Универсальный солдат, яғни жан жақты спорт, жан жақты жұмыс жасайды. Қырғыз жауынгерде өздеріңіз байқағандай, тек аяққа кіре береді, аяққа кіре береді. Десек те Bushido Fighters-тың жауынгері Астана қаласының Сағынай Шүкір, оның тренері Олжас Халилолла, өзіміздің бауырымыз. Жақсы қорғанысты Сағынай Шүкір. Алмат шабуыл жасады. Әне мойын алды. Арген Ашимбайұлы әрине қайта-қайта шабуыл жасап, жоғарыда тейкдаун жасап жүр. Сағынай Шүкір тек қорғаныста. Арген Ашимбайұлы артына шығып кетті, бірақ тәжірибемен Сағынай Шүкір жақсы қорғанды, айналдырып жіберді, іштен соққы дземен. Опа, міне тамаша, өзін айналдырып құлатты. Десек те Арген Ашимбайұлы жақсы қорғанып алды. Сағынай Шүкір шабуылда енді.
Төрөшүлө арласты. Ауша эскертүү берип жатыр. Мынеки шабуул жасады, алга карай жүрүп келат. Оп, айналып кеткен сокка өз нүктөсүнө дал жеткен жок. Мынеки кулатты, кулата алмады, жакшы коргоно билди. Кулата алмады. Бирок тик аякта, аякка жалса берет экен кыргыздык жаунгер. Кыргызстандан келген жаунгер артына айналып өттүп, ой, эмне жакшы бир Sağına şükür şabuğunda yani artına çıkıp gidiyor. Mineki kaptaldan orgulağı soktular. Jaksı. Kırgızlık jağındır tek ayakka jağıskandan başka hiç nersi öldürüp jasap jatkan jok. Әрине, біздің Сағына Шүкір Астана қаласының тұрғыны жақсы қорғанына білді. Бірінші раундтың қорытындысы бойынша кішкене тейкдаунды есептегенде қырғыздық бауырымыз алға шығып кеткен сияқты деп есептейді. Деп ойлаймын, енді ол дәл солай деген сөз емес. Бұл менің ойым және ол төрешілердің ойынан сәйкес келуі де ықтимал. Ендігі Сағына Шүкірге не істеу керек? Қорғану керек және шабуыл жасау керек. Соққыларын дәл тигізе отырып, оның жаңағыдай кіруіне, яғни тейкдаундарына мүмкіндік бермей, өзінің басымдылығын көрсету керек деп ойлаймын, менің ойым. Итак, закончился первый раунд, по итогам первого раунда. Думаю, за счет тейкдауна крыльский боец побеждает. Судьям видней. Начался второй раунд. Крыльский файтер только проходом в ноги пользуется. Наш боец Сагынай больше любитель стойки, хоть и является мастером спорта по джиу-джитсу. Во втором раунде мы видим потихоньку прессинг нашего бойца. Киргизский боец отошел к клетке. Сагына Шүкір занял центр октагона. Оба заряжены. Ждут ошибки, ждут промаха друг от друга. Сагынай поддавливает, давление. Красивый удар с разворота. Не достиг своей цели. Сагынай Шүкір метится в печень. Бэквист от кыргызского файтера, но не достигает цели. Хороший удар с разворота от Сагынай.
Да. С левой пробивает корпус. Второй раунд был очень активный. Хороший бой показывает оба бойца. Ну, прессинг. Работа первым номером от нашего файтера. Пропустил корпус. Харвиски файтер. Проход ноги. Мінекі, жақсы жекпе-жек көрсетіп отырсың, сағына шүкір. Жарайсың, жарайсың. Мінекі, жаңа дәл мен айтқандай, тегдауынан қорғанып, өзі шабуылға шығып, жақсы-жақсы соққыларын, айналып кеуі соққыларын іштен өткізді. Және тегдауынан қорғана отырып, артына шығып кетті. Міне, өздерін тамашалап отырғандай, соққының астына алып жатыр. Жарайсың. Мінекі, өте керемет жекпе-жек болып жатыр. Сағына шүкір. Қазір қорғана отырып шабуыл жасауда. Сағынай шүкір осыған дейін төрт жекпе-жек өткізіп, үшеуін жеңіске жеткен екен. NFC-дің финалына дейін төбелескен. Міне үсті жайғасып алды, міне соққының астына алуда төреші араласу керек. Менің ойымша төреші араласып. Міне, әне, әне, әне. Жақсы, жақсы, жақсы соққы. О, міне қолында байлап түсті. Артына шықты. Ортада ешқандай не қарсылық білдіріп жатқан жоқ. Қырғыздық жауынгер. Мінекі. Төреші. Уақыт аяқталды. Енді білмеймін, Манап ортада төреші бауырымыздың біздерінде жақын көріп тұр. Енді екінші раундта дәл жаңағы дәл тайдауынан қорғана отырып шабуыл жасап, және екінші раунд өз еншісіне ала білді. Сағынай шүкір. Жарайсың, және толасы соққыны астына алып тастады. Қарсыласы, яғни қырғыздық жауынгер шаршап қалған секілді. Итак, закончил второй раунд. Наш боец, думаю, второй раунд забрал. Сағынай шүкір. Таких физических кондициях выйдет на третий раунд. Он будет, думаю, решающий. Кто покажет характер, силу воли. Тот и положит себе в копилку победу с данного турнира. Мінекі екінші раундтың қорытындысы. Енді үшінші раундты күтіп отырып, ортадағы төреші Манап Қабдиев өте тәжірибелі төреші, өз ісінің маманы десек те болады. Енді бірнеше рет шаршы алаңға шығып, ортада төрешілік етіп жүрген осы атыраулық
mana Kabdiyev doğurumuz, ağamız. Neki sağına şükürlen, tağda şalınlı, şalınlı. Osu jıl, osu 3-3 raundta basımdık tanıtıyoruz. Basımdık tanıtkan adam. İşten jene... İki jaktı soğuktu, iki jaktı. Sağına şükür, eli tığın görünet. Jereysin, jereysin, yani ki... Ооо, міне, міне, бір, екі, үш. Қорғаныс артына шықты. Міне, өте, өте керемет, әдемі. Классикалық жанрда өнер көрсетіп жатыр. Біз сағына шүкір, жарайсың, жарайсың, отырғызып алып, тұрғызбай. Жақсы шабуыл, жақсы шабуыл көрсетіп жатыр. Жарайсын, әне, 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 керемет, керемет. Бұл қырғыз, Қырғызстаннан келген қырғыздық жауынгерді. Тек аяққа жабысқаннан басқа ешқандай мүмкіндік болған жоқ. Сол сәтті пайдалана отырып, жақсы қорғанып, сағына шүкір шабуылға шықты. Өзінің шабуылын әлі үдете түсуде. Міне жақсы жайғасып алып, өзіне ыңғайлы жайғасып алып, бір қолын байлап шығарып алды. Байлап отырып соққыға алған болатын және бір екі соққысы өтті, бірақ ары қарай жалғастыра алмай қалды. Қырғыздық шабуылға қойды. Итак, третий раунд. Очень активно начали бойцы. Сауной шкур очень неплохую серию пробил. Пытается взять на удушающий, нет, продолжает размягчать, бить соперника. Калгандыру. Вот, взял за спины, отпустил, отпустил. Саночка очень хорошая у него. Физические данные. Вновь пытается задушить полубоковой, полу визави. Файтер с Кыргызстана за три раунда такого, кроме тейкдаунов, проходов много, ничего не показал. Сауна Шкур показывает очень хорошую технику, что рук, что ног работает, чувствует, боец чувствует. Мне Сауна Шкур харсласын, Сауна Шкур харсласы Арген Ашимбай жаңағы жасалған тайдауынан құтылып шығып, енді тұрып айқасуға көшті, бірақ жақсыздар, жақсы олдар, оң қолмен соққан соққы дәл нүктесіне, нүктесіне дәл жетті. Раунгерлер кішігірім шаршады. Үшінші раунд, бір минут уақыт қалды аяқталуға. Ол жақсы бір тайкдаун, тағы да Сағына Шүкірдің орындауында өте керемет шабу. Сагнай занял очень неплохую позицию. Вот секунд халт. Шабул. Жирма секунд. Соңғы екі раундта Сагнай Шүкір өте керемет өнер көрсетті. Третий раунд Сауна Шкур может положить себе в копилку, как
Очень красиво проведенный раунд. Осмен характер. Арген Ашимбай мен Шүкір Сағынайдын Сағынайдын жекпе-жегі ең раунд қорытындылайтын болсақ, бірінші раунд Қырғыз жауынгеріне, екінші, үшінші раунд астаналық Бушидо Файтерстің жауынгері Сағынай Шүкірдің еншісінде болып, 2-1 есебімен, яғни төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жетті деген ойдамын. Әрине ол менің шешімім, десек те қазір төрешілердің шешімін күтейік. Бұл менің ойым жай ғана айтып жатқан. Жарайсың, жарайсың, Сағынай Шүкір, жақсы өнер көрсеттің. Қырғыздық бауырымызда өзінің жеңілгенін мойындап отырғандай, Олжас Халилұлы, Сағынай Шүкірдің бапкері қазір ортаға шықты. Әнекі төрешілер шешім күтеміз. Итак, сонымен құрметті қатысушыларымыз, осы тартысты шешкенде төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жеткен Шүкір Жарайсың, жарайсың, Сағынай Шүкір, керемет. Құрметті қонақтарымызға Итак, поздравляем нашего файтера Сағынай Шүкір. Құрметті қонақтарымызға Нұрсұлтан спорт кешенінің директоры Бушидо.